26 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, немен айналсаңыз да жылдам нәтижелер күтпеңіз. Бүгінгі күн ұзақ уақытқа арналған жобаның жұмысымен айналысуға қолайлы болғалы тұр. Алайда, сізді көп нәрсенің жай жүріп жатқаны ашуландырады. Сіздің болып жатқан нәрселерге көңіліңіз толмай, болмашы нәрсеге бола ашуға бой алдырып, айналаңыздағыларға да ашуланып шығасыз. Бағыңызға орай үлкен ұрыстар немесе жанжалдың туындауы екіталай. Егер де қиялға бой алдырмай, нақтылы ойланып, барлық жоспарларыңызды ой елегінен өткізер болсаңыз, қызықты ойларға келіп, жақсы тұжырымдар жасайтын боласыз. Өзіңіздің және өзгелердің күшін, мүмкіндіктерін дұрыс бағалап, соған лайықты жоспар құрыңыз. Бұл сізді болашақтағы проблемалар мен қателіктерден қорғайтын болады. Торпақ, сізге бүгінгі күні табандылық пен мақсат қоя білушілік қасиеттер керек болады. Бүгінгі күні сәттілікке қол жеткізу үшін жағымсыз жағдайлармен күресіп, өзіңіздің қалауыңызға қол жеткізбейінше бір минутқа да болмасын тойтарыс беру қарқыныңызды бәсеңдетпеуіңіз керек. Алғашқы жетістіктерге қол жеткізгеннен кейін босаңсымаңыз, әрі қарай әрекет ете беріңіз. Бұдан да көп нәрсеге қол жеткізе аласыз. Қаржылық жағынан алып қарар болсақ, күн жайлы болғалы тұр. Жұмысыңызға қажетті болатын нәрсені сатып алуыңызға мүмкіндік бар, яғни сіздің біліктілігіңізді арттыратын курстар, әдебиет кітаптары, тағы да басқа, бәлкім техника немесе материалдар болуы мүмкін. Егіздер, жеңіл күн емес. Қойған мақсатыңызға жетіп, қажетті нәтижелерді алу үшін сізге бар күшіңізді салуға тура келеді. Сізді мазалайтын нәрселер көп болғалы тұр. Сондықтан да сіз әдеттегіден көрі көп нәрсеге ашуланшақ келесіз. Бұған себеп кішігірім түсініспеушіліктер мен проблемалар. Бұның кесірінен кейбір шаруаларыңызды кейінге қалдыруыңызға тура келетін болады. Онысымен қоймай, бір шаруаны аяқтамай жатып, екінші шаруаға секіруде орын алуы мүмкін. Уақыт өте келе жағымды өзгерістердің күші ұлғая түседі және сіздің көңіл-күйіңіз бір шама көтеріліп қалады. Кешкі уақыт барынша жағымды бола түспек. Сіз өзіңізді, жақындарыңызды, өзіңізге қымбат жандарды қуантатын амалдарды таба аласыз. Сонымен қатар бұл уақыт шығармашылық тәжірибе жасауға да қолайлы уақыт. Сонымен қатар кейбір тапсырманы шешуде ерекше шешімдер қабылдап көруіңізге де мүмкіндік бар. Шаян, сақ болыңыз және ешқайда асықпауға тырысыңыз. Қателіктерге бой алдырып қоймас үшін әрбір қадамыңызды жақсылап ойланып барып басуыңыз керек. Сонымен қатар шынайы өмірде болсын, әлеуметтік желілерде болсын, сөз таластар мен талқылауларға қатыспағаныңыз абзал. Кез келген проблеманы байсалды түрде талқылауыңыз керек. Егер сіз эмоцияңызға ерік беріп қояр болсаңыз, үлкен ұрыстың туындау ықтималдығы күшейіп кетеді. Құжаттар немесе есептермен жұмыс жасайтын шаяндарға барынша мұқият және тиянақты болу керек. Қазіргі уақытта сіз ойыңызды жұмыстан басқа көп нәрсеге аударып қоюыңыз мүмкін. Бұған себеп жақындарыңыздың жиі мазалауы. Сондықтан да жақындарыңызды жұмыс барысында мазаламауларын сұрағаныңыз жөн болады. Арыстан, бүгінгі күні сізге аса жеңіл болмаса да, сіздің адамдармен ортақ тіл таба білу қасиетіңіздің арқасында сіз қиыншылықтардан оңай құтыла аласыз. Егер сізге көмек қолын ұсынып жатса, бас тартпаңыз және бірігіп атқаратын жобалардан да аяқ тартпағаныңыз жөн. Егер сіз бұрын тек командада жұмыс жасап үйреніп қалған болсаңыз, бүгінгі күні жалғыз өзіңіз әрекет ету сізге оңайға соқпайды. Әрине, бүгінгі күні ұрыс пен сөз таластардан ешқайда қашып құтыла алмайсыз. Алайда, сіз эмоцияңызға ерік бермей, сабырлық сақтап, ең тиімді шешімдерді қарастыратын боласыз. Сіздің ойыңызды тіпті ең қыңыр адамның өзі де тыңдап бағынатын болады.
Бикеш, бүгінгі күн жақсы өзгерістерді уәде етеді. Рас, күннің бірінші жартысында шиеленіскен сәттер орын алады. Сізге жағдайды бақылап, қолда ұстау үшін күш салуыңызға тура келеді. Бұл сіздің қолыңыздан келетініне еш күмәнданбаңыз. Сізді және жақындарыңызды уайымдатып келген мәселе оң шешімін тауып ұмытылатын болады. Мүлдем жаңа шаруалардың шешімін табу барысында да ешқандай мәселе туындамайды. Барлық жерде өз интуицияңызға құлақ асуыңызға болады. Ол сізді дұрыс жолға сала біледі. Егер сіз бірінші қадам жасар болсаңыз, сүйікті адамыңызбен қарым-қатынасыңыз жылы және үйлесімді бола түседі. Таразы, сәтті күн. Бүгінгі таңда жұлдыздар сіздің жағыңызда. Жұлдыздардың бұл қолдауын дұрыс пайдаланар болсаңыз, жұмысыңызда сәттілікке жетіп, бұрыннан келе жатқан жоспарларыңызды сәтті жүзеге асырып, кәсіби позицияңызды нығайтып, айналаңыздағыларды қызықтыратын дүниелерді жасай аласыз. Тек қол қусырып жай отыруға болмайды. Белсенді әрекетке көшіңіз. Сонда ғана қажетті нәтижелерге қол жеткізесіз. Бүгінгі күні іскерлік жағдайларды сезу қабілетіңіз өте жоғары. Оның кеңестеріне құлақ асыңыз. Сонда ғана сіз тиімді келісімдер жасай аласыз. Ал жеке қарым-қатынастарыңызда өзіңіздің тәжірибеңізбен ақылыңызға салып әрекет етіңіз. Дәл осы нәрселер сізді қателіктерден қорғайтын болады. Сарышаян. Дәл осы күні жеке қарым-қатынастарыңызға қатысты өміріңізде жаңа кезең басталады. Өзіңізге қымбат жандарға барынша шынайы болыңыз. Жақындарыңыз бен өзіңіздің қалауларыңыз, алдағы жоспарларыңыз, үмітіңіз жайында айтып, алғашқы қадам жасап, батылдық танытуыңыз керек. Ең бастысы, өзіңіз нақты әрекетке көше білуіңіз керек. Барлығы өз-өзімен болады деп ойласаңыз, қатты қателесесіз. Ал іскерлік өміріңізде қандай да бір ерекше өзгерістер байқалмайды. Алайда күш сала білсеңіз, сіз жұмысыңыздағы мәселені оңтайлы шеше аласыз. Осының арқасында алдағы уақытта табысыңыз ұлғаятын болады. Мерген. Ұзақ уақыт бойы ойыңызда жүрген нәрселерді жүзеге асырып көріңіз. Бүгінгі күн бұл үшін шынымен де қолайлы болғалы тұр. Сіздің жоспарыңыз қаншалықты ауқымды болса, соғырлым сіз үшін жақсы болмақ. Жолыңызда қандай да бір кедергілер болуы мүмкін. Алайда сіз оларды жеңе аласыз. Көптеген мергендер өзгелердің қателіктерінен сабақ алады. Өзгелерден кеңес сұрауға қысылмаңыз және олардың тәжірибелерін сараптап көрудің де сіз үшін пайдасы зор. Жақын адамдарыңыз сіздің қолдауыңызға, қамқорлығыңызға және көңіл аударуыңызға мұқтаж. Кейде еңсесі түсіп кеткен адамдарға бір ауыз жылы сөз айтудың да өзі біршама көмек бола алады. Отбасылық мәселелерді талқылау барысында барынша төзімді болыңыз. Ашуға бой алдырып қойсаңыз, мәселені тек ушықтырып жібересіз. Тауешкі, өнімді күн. Өткен уақытта атқаруға өте қиын, немесе мүмкін емес, шаршатады, шамам жетпейді деген шаруаларды бүгінгі күні оңайлықпен атқарып шыға аласыз. Сонымен қатар қаржылық мәселелерді де оңтайлы шешесіз. Ақшаға қатысты жерлерде сіздің интуицияңыз ұятқа қалдырмайды. Сауда мен келісімдер сәтті болғалы тұр. Өзіңіз үшін қымбат жандармен қарым-қатынастарды жақсартуға мүмкіндіктер бар. Сіз өзгелердің әлсіз тұстарына түсіністік танытуыңыз керек. Бұл да айналаңыздағылармен бір толқында болуға көмектеседі. Бүгінгі күні бұрын ұрсып қалған адамдармен де татуласуға мүмкіндік болады. Соқұйғыш. Барлық нәрсе жаман болып жатқан жоқ. Алайда сіз бүгінгі күннің кемшіліктеріне ғана назар аударып, керемет сәттерді байқамайсыз да. Егер болып жатқан нәрселерге басқаша көзбен қарайтын болсаңыз, қалағаныңызға қалай қол жеткізуге болатынын түсініп, түбегейлі өзгеріс жасау үшін не істеу керектігін де түсінесіз. Кәсіби салаңызда сөзге келіп қалуыңыз мүмкін. Бұл ортақ жобадағы серіктестер мен жұмысыңыздағы әріптестер арасында туындайтын жағымсыз сөз таластар мен тіпті ұрыс болуы ықтимал. Олармен өзара түсіністік табуға болады.
Бұл үшін біраз тырысуыңыз керек. Ең бастысы, сіз олармен әрі қарай серіктес болуды шын мәнінде қалауыңыз керек. Балықтар. Күннің басы іскерлік сөйлесулер үшін қолайлы болғалы тұр. Бар болғаны бірнеше сағаттың ішінде сізге жұмыс жасауға кедергі болып, біраз сөз таластардың себебі болған мәселелерді оңтайлы шеше аласыз. Сіздің көзқарасыңыз бен айтқан сөздеріңізді әріптестеріңіз бен серіктестеріңіз міндетті түрде ескеріп, нәтиже шығаратын болады. Тіпті бұрын басқаша ойлаған адамдардың өзінде өзіңіздің дұрыстығыңызға көздерін жеткізе аласыз. Күннің екінші жартысында шаруаларыңызға деген қызығушылық бәсеңдеп, демалғыңыз келеді. Егер де кішігірім үзіліс сізге аздық етіп жатса, мүмкіндік болғанша күннің екінші жартысынан бастап, өзіңізге демалыс жариялаңыз. Жаныңызда өз шаруаларыңызды сеніп тапсыруға болатын адамдар баршылық. Кешкі уақытқа қарай өзіңізді қуантатын нәрселермен айналысқаныңыз жөн. Көтеріңкі көңіл күйдің алдағы күндерге ерекше күш беретінін ұмытпаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.